Польша билігі жасанды түсік жасауға толық тыйым салу туралы заңды қабылдаудан бас тартты. Мұндай шешімге жергілікті тұрғындардың қарсылығы себеп. Бұған дейін Польшаның бірқатар қалаларында мыңдаған адам жиналып аталмыш заңның қабылдануына қарсы ереуілдеткен еді. Айта кетейік, бұл елдегі қазіргі заң бойынша жүктілікті үш жағдайда ғана тоқтатуға рұқсат етілген. Егер құрсақтағы сәби айықпас дертке шалдықса, әйелдің денсаулығына қауіп төндірсе және жүктілік зорлықтан болса рұқсат бар. Билік оған да тыйым салуды қалаған еді.